Медицина тілінде система деген сөз кеңінен тараған. Оны дәрігерлер көбіне неврологиялық ауруға ұшыраған кезде жазып береді. Алайда адамға бір салынған система бір рет жасалған хирургиялық операцияның әсерін береді. Сондықтан бұл аурудан айығудың басқа да жолдарын қарастыру керек. Мынау қиын түрлері мынау нервтік синдром аурулар. Қатты сақина ауырып, бас ауырып, болмаса мынау желкеден басын көтере алмайды. Мойынның мына протрузиясы деп қояды, сіңірлерінің арасындағы сынудан барып, басқа қан бармай, нервтің қысылудан болатын. Сол сияқтыларды жаңағы емдеген кезде инеменен 100%-тік жаңағы нәтижеге жеткізуіне болады. Жалпы адам ағзасында ине салуға арналған 700 нүкте бар. Ал америкалық ғалымдар иненің көмегімен 43 түрлі ауруды емдеп жазуға болады деген мәлімдеме жасаған. Әсіресе ине спирттік сусындар мен басқа да тәуелділіктерді емдеуге таптырмас дауа. Тіпті түрлі инелердің көмегімен туа бітті ауруларды да емдеуге болады. Туа бітті неврологиялық ауруларды жаңа айтып отырмын ғой. Мынау туған кездегі балалардың салданып қалуы, неврологический жақтан жетілмей қалу. Тіпті мынау кем боқ болатындар болады. Мәселен, бір жақ қолым аяқ сен тартылып қысқарып қалған. Сол сияқты неврологический аурулардың каналын тауып, қайта жандандырып, оны нервтік жүйеге емдеген кезде, оның 100% болмаса да, бір 30-40%-дық жеңілдік немесімен аурудың салмағын жеңілдетуге болады. Кейбіреулері жақсы сәтті дұрыс уақытына қаралса, жазылып кететіндері болады. Қазақ ежелден ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде дегенді айтады. Сондықтан неврологиялық аурулардан айығудың жолын іздегенде дәстүрлі ем түрлерінде ой елегінен өткізіп көру артықтық етпейді.